Лондон олимпиадасында спортшыларымыз жеңіс тұғырынан көрініп, ел мерейін асырып жатқанда ұлтты ұялтатын келеңсіздіктерде орын алып жатқаны өкінішті. Біз Қазақстан сөзі қате жазылған спортшыларымыздың киімдері мен Лондон орталығына тігілген көк байрағымыздың ортасындағы ойық жайында айтып отырмыз. Бұл қателіктер туралы өткен аптада Ақжол партиясының жетекшісі Азат Перуашев мәселе көтеріп, мемлекеттік хатшы Мұхтар Құл-Мұхаммедке сауал жолдаған еді. Бүгін Астанада өткен баспасөз мәслихатында осы мәселе сөз болды. Естеріңізде болса, Зүлфия Чиншан ауыр атлетикадан алтын тағынып жатқанда отандық жаттықтырушылар мен спортшыларымыздың киіміндегі қате көзге оттай басылған еді. Связано с поставщиками, с изготовителями даже вот, кто это делал. Жейдедегі жазуға қатысты қазір қызметтік зерттеу жүргізіп жатырмыз. Нақты кім кінәлі екенін тап қазір кесіп айта алмаймыз. Өйткені тауардың бірнеше түрі болды. Майкалар, шұлықтар, дорбалар, жейделер. Олардың әр түрлі фирмалар дайындады. Бас аяғы 300 комплект. Комиссия қабылдау кезінде бәрін тексеріп жатпаған ғой.